біздің еліміз бойынша 340 мың көпбалалы отбасы бар. Соның мына бірінші сәуірге 28126 көпбалалы отбасы болатын. Енді бүкіл тізім бойынша 487 мың осы бізде кезекті тұрған болса, соның 220 мыңға жуығы мына әлеуметтік жағынан әлжуаз топтар. Енді айта кету керек, қазір мынау заңға өзгеріс енгізіліп отыр. Мәжілістен, сенаттан өтті. Енді мемлекет басшысы қол қойды деп отырмыз. Жақын арада мынау жеке кезек болады көпбалалы отбасыларға. Солар бірінші кезекте мынау жаңағы үй алатын болады. Бұрын енді мына Ұлы Отан соғысының ардагерлері мен жетім балдарға бірінші кезекте берілетін болса, қазір осы категорияға, осы санатқа, осы көпбалалы отбасыларда қосылып отыр.